Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін осындай әдемі білезік жасап үйренеміз. Өте оңай әрі тез жасалынады. Түсін өздеріңіз таңдап аласыздар. Мен осындай ақшыл түспен жасадым. Өте оңай жасалынады. Егер ұнап жатса, менімен бірге жасап көріңіздер. Яғни ол үшін бізге қажетті заттар, мен мынадай лескада тоқимын. Сосын осындай түсті бисермен тоқимын. Түсін өздеріңіз таңдап аласыздар. Және мынадай магнитті застежканы пайдаланамын. Менде бар осы. Сосын қайшы қажет. Ал енді дайын болсаңыздар бастайық. Ал достар, леска инемізді лескадан өткізіп алдым, барынша ұзын қылып алдым. Егер жұмыстың ортасында лескамыз бітіп қалатын болса, онда жалғап қалай ары қарай жалғастыруды көрсетемін. Ең алдымен бізге 7 бисер аламыз. Мынау жіптің соңына қарай алып келеміз. Жіптің соңында мынадай кішкене жіп қалдырыңыздар, себебі аяқ жағында застежкаларын таққанға керек болады. Ең алдымен ол жіпті қалдырған жібіміз негізі жоғары қарап тұру керек. Ал енді төменнен санағанда 3-ші бисерді өтеміз инемен. Мына 3-ші бисерден өткенде осындай болып шығады. Ары қарай енді бір бисерден алып отырамыз. Яғни бір бисер аламыз. Бір бисерді ортасынан тастап кетіп, келесі бисерден жоғары қарай шығамыз. Енді тағы бір бисер аламыз. Ең соңғы жоғарыдағы бисерден өткіземіз. Осындай болып шығу керек. Біздің осымен 2-ші қатарымыз бітеді. 2-ші қатарымыз осындай болып шығады. Ары қарай жалғастыру үшін мына жібімізден бисер шығып кетпесін, қатырақ ұстап тұрыңыздар. Ары қарай жалғастыру үшін дәл осылай бір бисер аламыз. Мына бисерден 2-ші қатардағы бисерлерден өтіп шығамыз. Яғни шеті көрініп тұрған, шеті шығып тұрған, шетке қарай шығып тұрған бисерлерден өтіп шығамыз. Ары қарай тағы бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Енді тағы бір бисер аламыз. Енді астындағы төмендегі бисерден өткіземіз. Тартамыз. Яғни осымен 3-ші қатарымыз аяқталады. Ары қарай жалғастырамыз. 4-ші қатарымызды бастаймыз. Ол үшін бір бисер аламыз. Яғни мына жердегі шетінен шығып тұрған бисерлерден өткіземіз. Өз көрініп тұр. Мына бисерден өткіземіз. Тағы да бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Енді тағы бір бисер аламыз. Мына жоғары жақтағы бисерден аламыз. Енді төменге қарай түсеміз. Ол үшін бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Негізі қарап отырсаңыздар өте оңай. Бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Тағы да бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз.
осындай болып шығады. Бірінші, екінші қатарлар өзі өте қиындау болады. Өзінің формасына келем дегенше бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Бір бисер аламыз тағы да. Мына бисерден өткіземіз. Тағы да бір бисер аламыз. Бір бисер алдық. Мына бисерден өткіземіз. Енді келесі қатарды бастаймыз. Ол үшін бір бисер аламыз. Мына төменгі жаққа мына бисерден өткіземіз. Енді тағы да бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Тағы да бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Осылайынан 3 бисерден алып қосып отырамыз. Яғни осылайынан жасап шығасыздар. Ұзындығын өздеріңіз қарап, осылайынан 3 бисерден алып отырып, ұзындығын өздеріңіз таңдап аласыздар. Яғни сол жерден тоқтайсыздар. Мен де өзім әрі қарай жалғастырамын. Ал достар, міне осынша мен тоқ болдым. Енді қарап отырсаңыздар, сіздерде де дәл менікіндей осындай жіп бітейін деп қалған шығар. Яғни жібіміз аз қалған болса, енді әрі қарай ол жұмысты жалғастыру үшін ең алдымен бірінші жіпті сабақтап, сосын басқа жіп арнауымыз қажет. Яғни мына жерден тоқтаған едім, яғни жоғарыдан төмен түсіп тоқтадым. Енді мына жанында бисерден, осылай бисерлерден өтіп, бисер қалдырмау керек. Мына бисерден өттім. Енді жоғары қарай мына бисерден өткізіп, енді мына бисерден өткіземіз. Яғни осылай бисерлерден өтіп шығамыз да, артығын кесіп тастаймыз. Осылайдан бисерлерден өтіп шығасыздар. Ортасынан ешқандай бисер қалдырмаңыздар. Енді артығын кесіп тастаймыз. Осы жерден тоқтап, біз өзіміз мына жерден тоқтаған едінбіз. Қазір жаңадан жіп сабақтап аламыз да, яғни лескамызды сабақтап, сол тоқтаған жерімізден ары қарай жалғастырамыз. Оны қазір көрсететін боламын сіздерге. Ал достар, мен қайтадан инеден жіп өткізіп алдым да, енді бас жағын бір рет түйіп сабақтап аламыз. Бір рет түйіп сабақтап алсақ жеткілікті. Енді тоқтаған жерімізге баруымыз керек. Яғни біз мына жерден тоқтадық, яғни төменге қарай түсіп тұруымыз керек етін. Енді мына бисерлерден өтіп, қазір сол төменге қарай ары қарай жұмысымызды жалғастырамыз. Мына артығын соңына қарай кесіп тастаймыз. Осылай бисерлерден өткізіп, төменге қарай түсіп аламыз. Негізінде жіпті барынша ұзын алған дұрыс. Ортасында осылай жалғап жүрмес үшін. Енді мына бисерден өткіземіз. Өтіп алдық. Енді ары қарай жалғастырамыз. Тура бағанағыдай көрсеткендегідей бір бисерден алып отырып, бұлай жалғастырып кете береміз. Бір бисер аламыз, мына бисер. Яғни әр қатарға 3 бисерден бір-бірден қосып отырамыз. Бір бисер аламыз, мына жоғарғыдан шығамыз.
осылайынан жалғастырасыздар. Егер ортасына тағы да жіптеріңіз бітіп қалатын болса, яғни қысқарып, осылай ортасына жалғап жіберсеңіздер болады. Мына артық жібін соңына қарай жұмыс біткен соң кесіп тастауға болады. Яғни осылайынан отырып ары қарай жалғастыра бересіздер. Мен осындай аяқтап болдым. Өзім қолыма өлшеп алдым да. Енді ары қарай мына застежканы тағатын боламыз. Яғни ол үшін бізге бір бисер алу керек. Мына бисерден өтіп, ары қарай тағы бір бисер аламыз. Мына бисерден өтеміз де, екінші бисерден ары қарай жоғарыға қайтадан шығамыз. Ортада мына застежканы алып өтеміз. Яғни екінші бисерді алмайды екенбіз, тек қана мына застежканы аламыз да, мына бисерден өткіземіз. Ары қарай бір бисер аламыз, мына бисерден жоғары қарай өтеміз, төменге қарай. Енді неге осындай болып шығады. Енді осыны қаттылау үшін қайтадан мына бисерден бисер алмай, мына бисерден жоғары қарай шығамыз да. Мына бисерден өтеміз. Сосын мына бисерден өтеміз. Енді мына бисерден өтеміз. Сосын мына бисерден өтіп, осылай мына застежка тұрған жерді қаттылап аламыз. Енді ары қарай мына артық жіпті кесіп тастаймыз. Ол үшін мына бисерлерден қалдырмай өтіп, артығын кесіп тастаймыз. Осылайынан өткізіп, артығын кесіп тастаймыз. Енді кесіп тастасақ болады. Осындай болып шығады. Ал естеріңізде болса, жұмыстың басында мына жақта жіп қалдырған едіміз. Ол жіпті де мына застежканы тағу үшін дәл осылай жасап көреміз. Яғни бірге жасаймыз қазір. Ол үшін неден өткізіп, ары қарай бір бисер аламыз. Бір бисер алдық. Енді мына бисерден өткіземіз. Енді мына застежкамызды аламыз да, мына бисерден өткіземіз. Қаттылаймыз. Енді бір бисер аламыз. Мына бисерден өткіземіз. Енді қаттылау үшін мына бисерлерден өткізіп шығамыз. Менде жіптен шығып кетті. Ары қарай жалғастырамыз мұны. Осылайынан бисерлерден өтіп, артығын кесіп тастаймыз. Менде жіп қысқарып келе жатыр. Инем қайтадан шығып кетті жіптен.
осылайынан өтіп шығамыз. Енді артығын кесіп тастаймыз, өйткені менде ары қарай жеткіліксіз. Мінекей осындай болып шығады. Қолға тағып көрсеңіздер болады. Мына жерде артық жіптерін кеспеппін. Қазір бірге кесеміз. Жалынған жіптер етін. Осы артық жіптерін кесіп тастаймыз. Мына жерде де артық жіптер бар. Осындай болып әдемі дайын болып шықты. Ал достар, мінекей. Ал достар, міне осындай әдемі білезік дайын болды. Түсін өздеріңізге ұнаған түсті таңдап аласыздар. Егер ұнап жатса, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алда әлі көптеген мастер-классты бірге жасайтын боламыз.